рубрика тақырыптар дифференциалдау ережелері жоғары ретті туындар. Функция дифференциалдаудың негізгі ережелеріне қосындылар жақшасатына шығару, қосынды мен айырымы, көбейтілуі мен функциялар бөлу кіреді. Ең бірінші жақшаның сыртына шығару. Бізге берілсін. Бізге S F X функциясы берілсін. Осын функцияны алған кезде біз C константа тұрақты сан болып қояды, оны жақшаның алдына шығарып жібереміз. F X туындысы, функцияның туындысы. Келесі қосындысы мен айырма функциялардың. Ол бізде береді f x плюс мен қосылған азайтылған g x. Бұның туындысы бізде болады. Бірінші f x функцияның туындысы. Қосу болса, қосу болады. Азайту болса, берілгенде азайту болады. G x туындысы болып келеді. Үшінші жағдай функциялардың көбейтілісі. G f x көбейтілген G x туындысы. Ол бізде болады. Бірінші функцияның туындысы f x туындысы көбейтілген G x қосылған f x көбейтілген g x екінші функцияның туындысы. Үшінші жағдай бізде екі функцияның бөліндісі. F x бөлшек g x туындысы. Ол дегеніміз бөлшек. Ең бірінші бөлімі бізде g x квадраттаймыз. F x туындысын аламыз. Көбейтілген g x азайтылған f x соқалтында жазылады. Көбейтілген g x туындысын аламыз. Басты формула. Енді әрбір формулаға сәйкес мысал келтірейік. Бірінші санды шақшаның алдына шығарып жүр. Бізге берсін y тең болады 3 синус x туындысын алған кезде dy бөлінген dx дейміз. Y функциясын x бойынша туындысын алу. Бұл жағдайда бізде жазамыз 3 көбейтілген синус x туындысы тең болады. Нақты константа 3-ті жақшаның алдына шығарамыз. Жақшаны ашамыз. Синус x туындысы. Синус x-тің туындысы ол бізде косинус болады. Интернеттен туынды кестесінде берілген. 3 көбейтілген косинус x болады. Келесі екінші мысал. Екі функциялардың қосындысы және азайтындысы. Бізге берілген y деп бірінші және екінші y тең болады x-тің 5 дәрежесі қосылған косинус x қосу арқылы берілген туындысын табу керек. Жазамыз dy бөлінген dx тең болады y функцияның x айнымалысы бойынша туындысын табамыз. X 5 дәрежесі қосылған косинус x жақша аламыз, туындысын жазамыз. Тең болады бірінші x 5 дәрежесі жақша аламыз да туындысын аламыз, қоссамыз косинус x туындысы тең болады. X айнымалы, оның дәрежесі 5-ке тең. Туындысын алған кезде дәрежесіндегі цифрды алдына түсіреміз.
көбейтілген x деп жазамыз. Содан кейін 5-тен 1 жазатам, сол бізде 4 қалады. Қосылған косинустың туындысы бізге береді минус синус. Шаршашаны. Минус синус x. Бұны біз туындылар кесесіне қарауға болады. Тең болады. Бізде тең болады. Бірінші жағдайда 5x-тің 4 дәрежесі. Бізде плюс және минус көбейтінісі бізге минусты береді. Минус синус x. Бұл бізде екінші мысал. Үшінші жағдайымыз. Екі функцияның көбейтінісі. Бізге берсін y тең болады. Үшінші жағдай. Y тең болады. X көбейтілген лим. Ln. Көбейтілген ln x. Y туында тең болады. Y туында. Дефинит сал. D y бөлінген D x тең болады. Бізде x көбейтілген ln x туындысын аламыз. Екі функцияның көбейтінісі. Сондықтан екеуін жеке-жеке жазу керек біз. Бірінші жағдайда біз жазамыз. X туында көбейтілген ln x қосылған x көбейтілген ln x-тің туындысы дейміз. Тең болады. Бірінші x-тің туынды алғанда ол бізге бірді береді. Бір көбейтілген ln x ол бізге тек қана ln x-тің өзіндені береді. Қосылған x көбейтілген ln x-тің туындысы алдында айтып өткендей дифференциалды кестеден қарау болады. Немесе туынды кестесін. Бізге береді ол бір бөлінген x. Тең болады. Көп тұрғандай бізде тең болады. Бізде нақты қалады ln x қосылған бір болады. Бізде x пен x қысқарып кетеді. Оның орнында бір қалады. Келесі мысал. Екі функцияның бөлінгісі болып келеді. Онда бізде жазамыз. Y тең болады. Синус x бөлінген x. Бұл бізде төртінші мысал болып келеді. Y d y бөлінген d x тең болады. Лим x бөлінген x туындысын аламыз. Дифференциалдаймыз. Тең болады. Бөлімінде x квадрат дейміз. Не алымына синус x туындысы көбейтілген x минус синус x көбейтілген x-тің туындысы дейміз. Тең болады. Синустың туындысы бізге косинус береді. Косинус x көбейтілген x азайтылған синус ұсақ алтында жазылады. X. X-тің туындысы бізге бірді береді. Синус x-ке бірді көбейткенде синус x-тің өзі шығады. X квадратты ұсақ алтында жазамыз. Келесі. Жоғары ретті туындылар. Z тең болады f x y функциясының k ретті дербес туындысы деп оның k минус 1 ретті кез келген туындысының дербес туындысын атаймыз. 4 екінші реттік туындыны аламыз. Мысалы, 4 жағдай болып отырады. Бірінші d квадрат f бөлінген d x квадрат тең болады. F функциясы бұл бізде екінші реттік туынды f функциясының x бойынша екінші реттік туындысы болып келеді. Екінші реттік туында x және x бойынша біз туындысын алдық дейміз. Немесе оны f туында x және де оның туындысы x бойынша деп жазуға болады. Келесі жағдай y бойынша d квадрат f d y квадрат тең болады. F екінші реттік туындысы y бойынша немесе f
Y-тің туындысы бәнші еттік, және жақшансыны тәғамшы, тәғам келесі еттік туындысын жазамыз. Бөйс? Y бойынша. Келесі бәнші еттік туындысы бізде жазамыз. D квадрат F, D X бойынша бәнші еттік туындысы, содан кейін осы функциядан келесі Y бойынша туынды аламыз. Ол дегеніміз F, екінші еттік туындысы X бойынша, содан кейін Y бойынша. Немесе F функцияны X бойынша туындалдық, содан кейін Y бойынша туындалдық. И соңғы жағдай D квадрат F бізде болады D Y көбейтілген D X бірінші Y бойынша туындаламыз. Есептегенін есептеп, оның жауабынан x бойынша туындаламыз. Тең болады. F екінші еттік туынды бірінші y бойынша, екінші x бойынша. Тең болады. F туынды y, туынды x бойынша. Егер де үшінші еттік туынды алатын болсақ, ол бізде 8 жауап болып келеді. То есть, біз оны қалай есептейміз? Біз K етінші туынды, ол бізде 2-нің K дәрежесі болып келеді. Енді, нақты мысалға көшейік. Бізге бірінші және екінші еттік туындысы табу керек біз. Бізге мысал берілген. Z тең болады. X-тің 5 дәрежесі қосылған X квадрат Y қосылған Y-тің 5 дәрежесі. Бізге бірінші еттік туынды және екінші еттік туынды табу керек. Бірінші еттік туындыны біз dz бөлінген dx деп аламыз. Z функциясының x бойынша туындысын алу керекпіз. Тең болады. Бізге x бойынша туынды алғанда бізде болады 5 көбейтілген x-тің 4 дәрежесі. Дәрежесі алдына түсіп, дәрежесінен бірді азатамыз 4 болады. Қосылған бізде, бұл жағдайда бізде айнымалы және нақты сан болады. Бізде айнымалымыз x болды. Бізде x квадрат y. Y сан ретінде болды. Ол константа болады. Сондықтан біз y-ті одан туынды алмаймыз. Біз тек қана x квадраттың аламыз. X квадраттың туындысы бізге 2 көбейтілген x көбейтілген y болады. Және де алдында айтып кеткенде y бізде нақты жағдайда константа болғандықтан y айналып тұрды. Y-іміз константа болғандықтан ол 0-ге тең болады. Келесі жағдайымыз dz бөлінген dy тең болады. Енді біздің жағдайда y айнымалы, ал x болса константа. Константадан туынды алған кезде ол бізде 0 болып кетеді. Одан туынды алмаймыз. Келесі жағдай x квадрат көбейтілген y айнымалы, y-тің айнымалыдан туынды алған кезде ол бізге бірді береді. То есть бізде x квадрат қана қалады. Қосылған y-тің 5 дәрежесінің туындысы ол бізде болады 5 көбейтілген y-тің 4 дәрежесі болады. Алдында айтып кеткендей дәрежесі алдына түседі, көбейтілген негізінің соқпағын жазамыз да дәрежесінен бір санды азайтамыз. Келесі жағдайда dz, d квадрат z бөлінген dx квадрат. dx квадрат тең болады. Бізде екінші еттік туынды болып келеді. Бірінші еттік туындысын таптық. Енді осыдан екінші еттік туындысын табамыз. Бірақ та біз x бойынша табамыз. X бізде айнымалы, y бізде константа болды. 5x-5-іміз константа, сондықтан сан болғандықтан сол қалпында жазамыз оны. Көбейтілген дәрежесінен алдына түсіреміз. Көбейтілген x 3 дәрежесі қалады бір дәрежеден кейін. Қосылған 2 константа сол қалпында жазамыз. X-тің туындысын алған кезде ол бізге 1-ді береді. То есть бізде тек қана y қалады. Келесі жағдайымыз d квадрат z бөлінген d y тең болады. Енді бізде y квадрат болады. Екінші еттік туындысын алып атамыз.
бізде бірінші реттік туындысын алдық, осыдан екінші реттік туындысын аламыз. Y болғандықтан бізде Y-гіміз айнымалы, X-іміз константа. X квадрат, X-іміз константа болғандықтан ол бізге 0 береді. Бізде тек қана Y-ге қараймыз. Мұнда бізде болады 5, көбейтілген 4-тікі бізге 4 болады, көбейтілген Y-тің 3 дәрежесі болады. Дәрежесін бірді азайтамыз. Тем болады 20, 5 пен 4 көбейтілген. Көбейтілген Y-тің кубы болып келеді. Біз 4 жағдайды бастадық. Бізде енді тағы 2 жағдайымыз бар. Ол дегеніміз D квадрат Z. Бізде X бойынша жаптық. DX бойынша. Осыдан енді Y бойынша туындырамыз. DY тең болады. Бізде осы жағдайда бізде Y айнымалы болып тұрады. X константа. Сондықтан мынау бірінші санымыз 0-ге айналып кетеді. Бізде қалады 2X қалады. Өйткені Y-тің туындысы 1-ді береді. Келесі D квадрат Z бөлінген D Y көбейтілген DX. Бізде Y бойынша туындалғанымыз мынау болып келеді. Осыдан енді біз X бойынша аламыз. Ол деген бізде 2 бізде Y-гіміз мына жерде константа, ал X-іміз айнымалы. Сондықтан 2X-тің туындысы бізге береді 2 X квадраттың туындысы бізге 2X береді. Қосылған Y константа ол 0-ді береді, 5 константа ол да 0-ді береді. Біз мына жерге 0 деп жазамыз да, 0 жазбауға болады.